Ал батыс Қазақстанда жайық сарайшы ғылыми экспедициясы жұмыс істеуде. Атырау және батыс Қазақстан облысының тарихшылары мен ресейлік ғалымдар жайық бойындағы осы ежелгі қалалардың орнын бірнеше күн аралады. Алтын Орда дәуіріндегі бұл шаһарлар Қазақ даласында сонау 13-ші ғасырдың өзінде қалалық мәдениеттің қалыптасқанын көрсетеді. Демек Орал қаласының тарихы да сол замандардан бастау алады. Құм басқан мынау төбенің орнында бір кездері әрі қала болған. Жайық қалашығының аумағы 20 гектарды алып жатыр. Кеңестік кезеңде бұл жер ауыл шаруашылығы мақсатында пайдаланылды. Егін егіліп арлы-берлі ауыр техника жүйткігендіктен қаланың орны дұрыс сақталмаған. Жайық қалашығының орны 2001 жылы үлкен шаған Атырау газ құбыры желісін салу кезінде анықталды. Құрылыс кезінде жер астынан күйдірілген кірпіштер мен қыштан жасалған ыдыстар табылған. Арада қаншама ғасыр өтсе де көне заманда салынған кесенелер, қоғамдық нысандар мен үйлердің орнын айқын көруге болады. Ғалымдар тіпті сол замандағы ғимараттардың едені жылытылғанын айтуда. Қалашық зерттеле бастаған 10 жылдың ішінде 3 пеш, 3 кесене мен 5 тұрғын жай және сол уақытта пайдаланылған көптеген жәдігерлер табылған. Ғалымдар болашақта жайық қалашығының орнын ашық аспан астындағы мұражайға айналдыруды көздеп отыр. Осы жерде біздер ашық аспан астында музей жасап, мұражай жасаймыз деген үлкен бір жоспарымыз бар. Бұған үкімет тарапынан осы жерде 295 гектар жерді бөлініп берді. Қазіргі таңда осы ашық аспан астында мұражайдың жұмыстары, мына құжаттық, юридикалық жақтан жұмыстары істеліп жатыр. 2012 жылда халықаралық конференция өткіздік. Сол конференция Ресейден, Украинадан, Голландиядан, Япониядан, Өзбекстан, Ресейден, Қазақстан ғалымдар қатысып, соларды бәрін сосын мына қалашыққа алып келіп, жайықты көрсетіп, сосын бәріміз резолюция алдық. Сол конференцияда резолюция жаздық. Орал қаласының тарихы 13 жыл ғасырдан бастау керек. Неге десеңіз, жайық пен Орал, Орал қазір екі қала, екі жалпы тарих оларда. Бір тарих оларда.